Әкем. Мау. Сізге деген біздің көмегіміз. Құйрат. Әкем. Фильм мұсылмандық парызын өтеуге ниеттенген қарапайым ауыл ақсақалының өміріне құрылған. Алайда ұзақ жыл немере сүюді армандаған қарттың тағдыры бұл мақсатына тұсау салады. Туынды көрерменге кейіпкердің ішкі жан дүниесінде күйзелістерге мойымайтын күрескерлік рухын ашып көрсетеді. Ар тазалығын дәріптейді. Біздің фильмдегі Мұса басты кейіпкер қажылыққа баруға ниет етеді. Бірақ қажылыққа бару оңайға түспейді де. Яғни көп деген қиындықтар алдынан шыға береді. Оны женет, өзінің кемпірі деп айтсақ болады. Ол да көмектеседі. Аяғына өздерінің бар малы сиырына дейін сатуға дайын болады да бұл кісілер. Бар арманын орындауға кейіпкердің өзінің кемшілігі кедергі келтіреді. Сондықтан да ниет орындалмайды. Бірақ фильм ары қарай осылай ниеттенсе барады деген үміт қалдырады. Кинодағы басты рөлді Жалғас Толғанбай, Қуаныш Тұрдалин, Динара Абдуллина, Азамат Сатыбалды сияқты актерлар сомдайды. Биылғы менің рөлімдегі үшінші кейіпкерім ол алдындағы екеуін ұқсамайды. Өйткені бұл басқаша жігіт. Адалдығымен қоса өзінің іскерлігі бар. Қайтсем ақша табам, қайтсем мынау қалада қалыптасып, сол қаланың көшіне ілігіп кетем деген жігіттің образы. Баласы қалада жұмыс істейді. Әкесі оның қандай жұмыс атқаратынын білмейді. Фильмде соны біліп қойған кездегі әке мен баланың қарым-қатынасы паш етіледі. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.